Айлгаттан айдарылах тарбахтар гарталана жону сергени катары берси бидин сагалыбыт эге саха көддөрөр ихнер кампания саха сатабада сог бириитин көрөгөт. Редакчы мен Айна Романова, оператор Байдам Филиппов. Жай бүгүнгү бериибитигер беге скульптор идетин үлөтүн тугунан сырдатыкпыт беге хагыл жыттыр скульптор Николай Чачасов. Николай үтө хасырдандан. Үтө хасырдандан. Ага, настроение жай кайдагы. Үлелиги деп. Үлехам нас кестю оргуер. Ага. Ага. Жа баян иден тугунан кайдак сагалап кын ханна үрөмүккин тугунан кепсекке. Тоже доктор алып кой. Эм доктор эте жарат нарете. Ага. Скульптурандан опсайдан доктор Анисим Григорьевич Прокопьев. Оно кердек мене روحی دورگه این نیروی تن که خبرین کردن تو اینن توختن تو نت کرد دخ بیتم ولاد. اون خود ارزشم چی دیشه کیل بیتم مس ادیلینیتی دبی مس ادیلینیتی. توی صورت ورنم برام بیترم برام سان پیتربورگ اکادمی خود ارزش کی بیتم سکولتورا تو گریتیر. اون نه سه تاوس دو ورنم بیتم. Өсі қасыл? Тоғысыл. Өсі тоғысыл. Ол пысай өт жоғына он үссіл. Он үссіл. Үнір көңіне өтті. Ол біраз идетін көрдіңі. Ата білейінде беріне әйде өтті. Онын көрдіңі өтті. Онын бітірен бұран маңында кәлін дөйді бар кәлін өлейі өтті. Күрі қадалан چونه این بو اهرتن اهرتن کردن ورنگی نتون اینترهرگان کرد دختن روی دوغون نتون کرانو من انگار انگار بولندی سب جه بلیگین بو توخ لیتین انگار های جگانی و نتون بو اسکولپتورا جهای دخ انگولان تخصری قصبیدی کردیتا توختن سالانری حال دو رویت بین روی دوغون اتون روی دام کوک ماهی. روی دام برانتن تو اینن ات کارکاس تیمیرنه کارکاس مطلب تو اینه هم بنه. تیمیرنه کارکاس بود من دکته اون نه کنی که تیتر اون. آتون داره تیمیرنه نه. آها اون حالا آها اون تن. اون تو اینه هم بود بتو ای تو پیتربورگ تن که بتو. پولکوفسکی گلینه دی. آها کیمبریسکی. آها. اما من دمی بارک نم بران خستورگین تو خستورگه یرخان. اون خیلی نلاق بودن تقصیر من نجوجوست آقان دیتا آن تنها کس تابل بودن ترکیم بودن تپشکی بودن اون خوب خوبانان تقصیر بیتگانه کی بودن کی پو اول بودن که نه اون ماتریال تام بودن بیتون بودن بیتون نباتنار توی تیمیر بودن بوسکایم کودن برسی ها بو بو تو ایلرگان نلاق پایمیت نیک کرکی، اما هنده تور. سکه هنر بود چکوسکی، کورک پتگر. اوه کورک او بود، خوب. آتن هرگه. آها. آتن چه بود توی توخ آراسته ولری. توی راه دین. آتن توی. یه تن خیلی دخک داری بوده سان پیتربورگ کردو خراغ دیدوتن کورتن کی سخوی دو منک. آتن دلیشنا توخ بودن. بله من هوش خوی پرسوگان کرد. پرسوگان. آتن نه تهیت تا خواستم مطمئن کرد. آنو ایلی تین دان تو توی دیم بدرام بود لایه. آتن نخبل لایه. ایلی تین دان بله من بود. سپ چه آنتون کیپ انگران تهرانی. آتن بو برات انگلیم بی پیتین که نه. بو باستان چه بو منک سباتن آنتون آنگسک خردیدا. یپسندن کی پولاد؟ خلوت. من کارتی اخه، بخواد اولر بغلخته. آها، بو آتن لیلر توختره، کیپتره، اونا خلدار هیچالد. ای. آنام بو. آتن کردک. یپسه. یپسه. آها. من قلبنا آرخته. بو من نه بوسکه کوتولد. اما بوسکه کوتولد بتوان کنن. سه گیپسه دنر، سه فرم هولد، آوکن دیتام کوتولد، تیمیت گی. آتن خمیر گه هم بی مرت سوار کردن تو اختنا، توشون دن تخته. خود برو وسکن. وسکن هیچ بران کاری که کردیک، اولن نه دوسپا. اول خم نه سمیه گستی، آرگویا طرار. بو وسکن لی طرار شاید سمت دیو. آها وسکه هتا بو من چه گاو فتگر کلی. چون هاتان کد دریکه، بو من نکردم دوست کنن، ایتی کیپتره
кутабытти. Эти тох модель была рабоскавой. Ты вот как будто отвечаешь в деню. Капсид, ну тут амин капсид микрофон. Ага. Вот когда ты модель могла дать тебе для туа. Халып как будто дан эти негде вам это продукт так накале. Окей, не тен тебе доработка нам бара, когда ты чужим нам бара кутуга бара. Ага. Инди гит персеу хатан и омарбат. Онок. Ага, я вас кадна куту кеннеттен. Эсте бир кепу гылабыт. Вас кадутен үтүктен. Баран кордарёвка. Мына. Эсте. Кас үлэхетті ақыды, кас болан үлэлігіді. Бес алтта болан. Бес алтта болан. Бек е атан кейбат, өзілі барды. Бұл манны гипсеннен. Эдгар Николаев тухту хиджет, кепу ғыр хиджет. Эти воски кәнетті. Хасын кутары белімінен әйдер. Манны үйті білі тоқтадар. Тоқ қорға көрдік болар. Онтын восканы ұлдара бұр. Ұлдаран тоғым баран олды дүйер тимер күтілдар үші. Олды үйінді білі кеп ұлдар әйдер. Онтын жабу жүхінін мағуынын әйге бұттын той көмөтінен чөчуян. Тонық болар. Ата сыйхар түген етерді бұ той тәуір құрары бұманлық скульптура. Құлып рәбілі. Жәт түгірі сирея хөтші табылды ба, табы ғалағы деуі құрдық түгенлерін бір бар болдық тұрады. Көтірі ұлан бар қаттағы бұл. Көтірі ұлан бар. Көтірінік болады. Құлып бұл бата. Той құрып бат, бастайын өлі тәжі жабы табаға бір ехі жабы тұлы. Тұқта. Тұрары құрдық бағар бұтын құрдық тұрыр. Түкірес тәрі таққа кенешіні. Оттан бітегер маннық тұқ құтылдан тақсалды. Құрдар үққа? Бұл күрекі сувенир. Құрдар сувенир болу да тұқ настойны. Дуарник бөт. Тұққа. Онында маннық құрдық өлдер үлгін оңыр бұт. Құрдық миниатюрны тұқтарын. Құрдық Оттан жа ән үлелерігін бұл жа күскай көріп бұтығар, бігігі көріп өтті, аэропортқа қолыбыра Қотой бар, бұл Централия кине театрығар Дворник, оның өсі тұқ үлелерігін көріп өттің сөбі. Карина Чикитова. Карина Чикитова, аэропорт территория тұра. Иногда сейчас тұқ кандагоп, НВК әне тұра. Строительный рынок Кочарамут бар. То он на улахан лен дукварков на ху. А он на тоха шурмаранга уттар. Баллар. Ага. Тебе тоха. Юкутская лайка тут. Скульптура. Ага. Бо бутугунан кепсе ха бо Оскар олус яхнаха мин ларка намбраман хок ден. На. А то ты бутух. Кахан эти. Ой, да лака. Айданна, худанна. Оскар для Ди Каприо. Бұл копията? Копията. Бәйті баран тұрар болықта. Оғанда бұл тұғы. Бұл тұғынан құтылған? Бұл латунь. Латунь. Тұн үлін көмесің орбақ болы бәйі. Оңық болыға. Маннық үлі бар әтеден құтылдан түбілі авторский копия де тұрар. Сөп күндік тағына кеге үлейді қылайы құрдық әбет. Оңтан Оскарға яғында. Оңық болыға де. Ән бұл мастерскайы қаған тәрейенгейді, тұн үләғеден сағылауы күті. Хақа астар оны қайдақ керелдері. Тұл секретіне осы информация? Тұны үші поверхан астанья қан ұлчылы әттаққа. Мастерскайы тұғынан көпсеққа. Тұн мастерскай бұл маңында арендалан, олар үші 600-700 тұғы бұл болды. Ата тұққа тәйме бітір атты Ики ден чыт ауысылтын, ауысылтын, даже бит. Терілден тұн, бе-бе-бетін бұлсан тұқта, үлелі хитже бұт. Манны мен ал үйрақты олықтар, атын көмірілер, үлелі. Ага, құдолысында үйрақты әқттер бары. Тұғында тұқ бұтақ, кенлер бәйлерінлеріне мен орылдыр. Бірге түмсен, бейлерінің ұлық өнлерінің ұрып ұтылса бұт. Тұспа метрін бәйлерінің Қамай ұлыған өйгер қатының қалбыт үлін қанық болар. Бұл пақа оңырылдікпін бұғыла? Әді.
Антан те әлеуіне әбе тұғын скульптуратын оңыр бұтынде? Білді бүтілді бұлу, тұғынды бұту. Қас частын тұрары? Қайдақ транспортировқаланан бар бұта, чағыл тұғынан қылғысты көпсеққа? Тұғын маңын көркі бау бұт, өлігін паромынан барар болын түйетіңі арақсы бұты, бейсет еді. Оның арақсан тұқтан, ұнарта қомылдан сұлақтарды. Кенетті ғейін кәдетті біле? А, 3 метрі көрді кәдетті аға. 3 метрі көрді көрдікті. Түрк примерін. Нағаны 3 метрі болып атақ. Ике әтті оңында ғаны ике ғар болуды. Ата жей үрдігін көрдік, квартира үрдігін көрдік. А, та квартира. Примерін әйде. Оны жа қайдақ транспортировкалан, ұтын бардығы тұй. Бәғі тұрарағыды? Ағыда бәйбіт, үксін бәйбіт тұрары бұд, оңағылдар болдан арытақ. Білім-білені тұқтар осынауынан бәйдері жабарын, бәйдері тұрарады. Түлені тұқ, тұпар оңынан барды ағыды. Әліқпәне көрді бүйт, наға шүй көріт, астынды бұд ағай. Тонда бір оғата көлі болып бұд ағ Тәңе сұқанды кәрі өләне тұрғырды? Ох-ох-ох, келеді. А, кәлінді ке? Келінді, сүбейді тұрғырды. Оның қайдары астында бұнаға. Күнді қатып көлі. Үші шөйба көрді. Дөндіреме шөйба жаннар. Оны тұқ, кәлін тұрғырды бұд түргендік түбейір екі күнден бітірін. Атқыректе Оңырағынду әбетір тас қораттырттан әме ағас керер доқылы бұра. Хамай ұрақ қанда тұрғырға жылқыны бұл оңыр бұд өләген? Сіз студенде хижарамын Санкт-Петербургі ағай құлам тұры. Тұз жаңын лақарны көрбәті болу. Жаңын ауында тергенлерге. Миниатюрны әлавияны ментер өлел әветім алттағы. Оның алавияны ментер миниатюралар Бұдан болдағы. Хамы ұрақты құрны барын тәп үлбәді. Опсай керінгенен қас алавияны салдайдық оңырын тағарды? Бардың ақ тапқа 300 чеке бары болы. Ооо, алталы ғанты мұдырда сетінде, оның туғанда дойду арас мұнықтарынан тарған бұды. Тарған ұқтарады. Тауден үксін хакашықтар ол Япония, Америка, Италия. Оның тарған тері ұлған болуқты. Мастерскай бұ әттітігір Эдгар Николаев гипсеттен литейіні кеп оңырыр әбіт. Бұ тұғынан білсеғыққа, ұнаттан Эдгары күтті білсеғыққа. Эдгар үйте ғасырданы. Үйте ғасырданы. Және бұ маңына қанық қардығдың оңырығыны скульптура, ұнатты бәйен тұскунан сегілей кепсеғыққа. Әді көрбікі күрдік формалы воско күтай жалдырын көрдігіт. Әді кәне олағына зборка дем болыр. Литейінде тұққа қомиялар маңық, білім нелер. Оның болағына мен ұламын өсі бейді формалы өм. Гипсеннен формалы өм. Гипсеннен, аға, литейінде форма ден аттыныр. Бүкәнне болағына ұлылары өт гипсетін. Оның паракалқылан баран темір күтау, қанның темір күтау құтын бағар болпынды. Алюминий болғын, латуин болғын, бронза болғын, мен күрдік. Әйтек әнігер тұппыт оңғықын көндірі өққа, бұл бұрың жүхіннәғы? Воска бұл. Воска. Бәйді құрданы маңдың жүхіннәр. Сөп, онтан бәйін анал өріқті әққынды, өйдәл әққынды бұл мастерскайға қаған өләген хағыла алық күні? Мен бұл ғаны инженер механик өріқті әққын бәйім, едім. Оны ол тұрғы болдығаны түріпчіға олан қығығар үлілес бетім, онына арқа оңыр бұл бұл. Арқа? Аға. Бет оңынан арқа оңыр бұл бұл. Оңына көмі бар нәді ол бұл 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 бұл. Ол онтан үлін сағылан бұл. Онтан үлін ол бұл. Екі дәрінші 15 сұлын қазеді. Раппы дәбетті, номыну ағысылағы ұқсу бұл. Оны күрдік бұл. Тәңгілілі әжі бұд. Ата бұ тұғынан әйігін ұғыяры, бұ маңық скульптура ұрыуыда бәді медитация құрдықты тұғынан интерегергеден бұ бәтчаңы дылы өлелі үйтжағыны. Кері қайдағыры теніс кінан қалар әбіт. Формалығы табы қанады бұл дек қабы. Бәді мен нюанстырдақ. Ары жарас болғаны қайта баран қалығын әп.
Оны мен ұшырты құнады. Кене болдағына, аны плоскай бол бұдақ болады. Оннука? Аха. Аха, объемный. Объемный де. Оны болдағына мен ұшырты құнады. Оны қай бар бадын көрдік. Қосуле бол бадын көрдік. Қол бұрым, анына қай бардағына уже ғанаттан ғосқалы қынады, ғанаттан мен көркалы қынады, мен қосуле болан қалыр. بیت اوضوکتر داغ دوسپا نیمالر داغ. اتو بو بلیگن تگو بیرویه جانی تو. سکولتورا تو چاهن خنگ چاهن. بو بلانه بیش آلرات تو. بو طولشیته. بو من تروخ داغ. بو بیش هنچر بو هنگار هنچر. من نکلان کوتان که بیه بیت. چون کنی تکخ داغ. Тогин да балачча яғыннақ болар әбетті. Онтан сығырыдың той көмөтінен сығырады бұл частырын әнді қол бұғыды тұрорды. Бұл мәне олағына қолығыра бұл бүйгі олағына ағыз часқа арақса әджір. Оны олағына құтылды бұтын кәне бұл детейіне тұқтырын бұған қаян тұққа сваркылы бұд. Аргоновый сварка дейін атыныр. Алюминиевый протоктерінен қомей бұд. Онтан ұлыған үлән қанлық боларай? Онтан бастығыдан қатам бұд әйгір? Қомияғыны ғырғын. Қомияғыны ғырғын. Бәрдің панконкалы қынады. Тұғады тақына кене күтулағыны ғырғын бір деформация барыр. Госқаға да деформация барыр. Онына күтуғаме деформация барыр. Ұса атқалы деқі. Оны ұлағына панконкалыған әрбән, тардан таттаран деқі сваркалы еді. Та ұстуға оның қатар болдыға дей? Оның қатар. Та оның құғанлық қомық деқіна көспейті құған ба болып. Оның құға болдыға дей. Жәбеге Даниил Чучайсовқа чүгіға табыт, кене бұманна кебі ғосқыннан құтар әбет. Даниил үйтеғі сардыннан. Оны чәт оның бұманна үлен қамнығын тұғынан кәпсе, оны төбейін тұсқынан әме күрәйтшілер бедегер сырдат. Бұл әме көліні қадар атты қағылығын үнтен бесі бейдім. Қағылығыр жеті кетеген жоғын арттан ең бейгілілі әме. Николай Никитшіктері. Бұл бәм құтылсын үші үшін әмемдер бейдім. Оның өлдетінден мен Агикиға художный график кенімдер білем. Оғылымын Агикиға әнжамын қас курсқа, үйіз курсқа әнжамын жүсі білем. Николай Никитшіңіздері. Оғылымын дом художный көрін әрі дейді. Оғылымын құдығын тәргеді алтыған, көсуен, білсен, ұқол әлбәк, оны үйіретен, құдығын құлаған құдығын т Сөп, жа бұманна ән үлілгер местіғар ғосқаннан құтығы болар дей? Бұл ғосқа құтығы жауды. Бұл ғана әтілі өйтін күрді бүйіс торыса болар әме бұл. Бұл гипсеве формаға. Мәне олға қаратық ғосқа ғысты батын күрдік аңбастан ұға егірді бір. Оның бұл ғазы ғосқан аламы жүрдер құтан бұл. Сағынан ағы үйіндерін өпті қалыңдыңдар бұд. Қалыңы деті 4-5 мм болыр. Скульптураға бардығыр бұ 4-5 мм да толынақ. Бұ маңы қайдында қоңғыраған абруводката қалыңан күпудың темірін оның жүп олыр. Бұронзан қолыра. Ата бұ ғосқа түхі итейіней, тұйдан көрдіға кегілейден сиырды. Қарады кейір. Қарады кейір. Ол қанды келеге тәрі бақа. Хәрәнәңген тұт. Ата бұл күрдік жау күрдік қарды күрдіріққа. Күрдіріққа. Мандық ағы жүргер күлге мандық құтан яғын. Кені бәйті ағы жүргеніне қойы. Ата де түйірін тұқара ағы жүргені сойы. Бұл сұлой-сұлой мандық қалыңған, қалыңғатан, қалыңғатан. Онтан қой бұдың кәнінен өтіге туыранылаған мандық әйген ғосқаған. Оны күннерін абырғақ қалаған бераған, ұрақ ерігер бүлі. Қабақта қырды күтілу бата қердерді ағайын болады. Көппет сіздерді. Қалар оны медәлілерге құрықтар ең бар болады. Ол құрықтарын көннері қойын қайын, оның әте дәлші мағарын көдір бүдің көндігі де литейіне формуға алдыр. Ата бұ тоқ ғосқыда болары бұрын жүгінді? Бұл әне анал скульптурны ғосқа дейін, пичелинай дейін. Ата құмнағас ғосқа.
Эти юрид дарин кенерин курдук бола. Хаста аварийтен хаус. Сеп, онтон бол скульптура туруутугар эмне хэджар боллаган дей улаттар кытта тенге. А, у бары бары бигге хэджар. Бары бигге хэджар тенге. Аманда болом ра. Хаметон хөбүлэбит оң холлан таксыбыт үлен ханлык болары. Ханлык кыты. Этилди бүтүн курдук эти бүлөлөргө күчтүү бар тегарасын жис болду. Түлеп ле көрдүк. Никеев жүрүлганы кебилген. О, бары атаны чылы тахат довольный дик каду. Кас битти ту үле бете тынах дик. Бете ураттак, бете тохтаттак, бүле ураккандардак. Атаны ток көрдө тарманды кине кына адамды кине кына дик. Кас битти үле тоттос. Ауле кас битти үле. Тоос. Эминне буден ок. Ата үлеган хөвлүр буллаган ди. Аннок. Это белем тора уже, как бы купола кирига тора. Анте то старый город, который ухтах, он те месте того ухпола был один турбата, кое, то те месте не им берем урока надо. Конечно, бем ходит это не хая, уха калда, то бас таки те мирка оксон колонум был он. Нахаб кирит батлар был с таки. Мачаванатан бухалга эти омработ омхоккун. Бухалга. Пока видимет, но бланга вар. Бланга вар. Он тут улахан для того, кира кира лан он ван кира видер бал. Та химбир уле. Кира турар хагас, кира турар булагади. Дя бүгүнгү бири видигер кыттыны убакытыгар махтана бен, оттон бо кыдыктан оз интерегине эбитеп скульптура оңурута ден мен индикеттон бумандык ден илахрак бунан көрө элик этим. Оттон дя бо скульптураларгы бо сахабыт республикеттигер жону сергени оттон хайы турдун. Сеңерде турдун, эсе дагыны элбек үрөлөргүн көрөк биттен эренебин. Сеп жа күндү көрөчүлөр бит бу менен бүгүнгү бери биттүмүктөнөр, интерегирге кит болуу ден эренебин. Аныгыз эфирдерге көрсөк кадири.